Дәммен иіс сезудің жоғалуы, ұйқының бұзылуы, жүйке сыр беріп, күйзеліске түсу, қант диабеті ауруының асқынуы, коронавирустың мұндай ауыр салдарын айтып, жағымданатындардың саны пандемия басталғалы бері көбейді. Постковидтік синдром деп аталған бұл індет қазір халықаралық аурулар классификациясына кірген. Коронавирустың салдарын дәрігерлер де жоққа шығармайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше шамамен әрбір 10-шы пациент инфекция жұқтырғаннан кейін 12 аптадан соң өздерін жайсыз сезінген. Постковидтік синдром науқас сауықта деп есептеліп, ауруханадан шыққаннан кейін көбінесе 2-3 айдан кейін білінеді. Негізі бұл індет бізге жақсы таныс бактериялық пневмония немесе тұмаудың салдарына ұқсас деуге келмейді. Себебі ол қан тамырларының ауруы. Яғни ол бірден барлық органдар мен жүйелердің зақымдануынан басталады. Ішкі құрылыстан ең үлкен зардап өкпеге тиеді. Себебі вирус жасушаға көбінесе өкпеде болатын ангиотензинді өзгертетін ферменттік рецепторлар арқылы енеді. Ауру әркімге әртүрлі әсер етеді. Аурудың аса ауыр түрінде иммундық жүйе гиперактивті болады. Яғни ол дененің өз жасушаларына қарсы жұмыс істей бастайды. Ағзада түрлі өзгерістер басталғаннан кейін салдарынан дәм мен иіс сезу рецепторлары өзгеріске ұшырайды. Негізі емдеу шаралары қандағы глюкозаны анықтау бойынша жүреді. Бұдан бөлек ағзадағы иммундық жүйені ретке келтіруде басты назарда. Яғни пациентке дәрумендер кешен түрде қолданылады. Науқас эндокринолог дәрігердің бақылауында болады. Бірақ біздің жасап отырған емдеу тәсіліміз жеткіліксіз. Бұған кешенді түрде сауықтыру жасалуы тиіс. Мен маман ретінде йогамен айналысуға, жеңіл жаттығуларды жасауға кеңес беремін. Суда жүзуде оңалуға жақсы көмектеседі. Ал елордалық психолог Жанар Рахимова аурудың ең алдымен адамның мінез құлқы мен санасына тікелей әсері бар деп есептейді. Ауру алдымен адамдардың ойын билеп төстейді. Кейіннен ағзаға енеді. Кез келген ауру, ол астарында сезім бар, қорқыныш сезім. Болашаққа қорқады, жауапкершіліктен қорқады. Мысалы, өкпешіл адамдар өкпесі ауырады. Немесе, егер өмір сүрге қорқса, демалуға да қорқады. Сондықтан ковидтің негізі астары содан. Мамандардың көмегіне жүгіну керек, сол сезімдерді дұрыс шығару керек. Қалай десек те, әлемді жайлаған індет артынан із қалдырып кетеді. Онымен сауатты күресу әркімнің жеке құзырында.